Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысу үшін әлемнің түкпір-түкпірінен туристер келіп жатыр. Менің міндетім оларға жан-жақты қызмет көрсету. Мен Аида Сыздықова, Экспо 2017 еріктілерінің супервайзерлерінің жетекшісі болып табыламын. Еріктілердің дайындығы өткен жылдан басталған болатын. 2016 жылғы жаздан Экспо 2017 көрмесіне деген қызығушылығы мол жастар, яғни біз Экспо 2017 еріктілеріне арналған семинарлар мен тренингтерді өтуді бастадық. Кейін бұл осы ең алғашқы оқудан өткен жас студенттер осы координаторлар мен супервайзерлер болды. Және өзге де еріктілерді дайындай бастады. Сол жылы 2016 жылы біз өзіміздің әлеуметтік жобаларымызды іске асыруды бастадық. Яғни еріктілер көмек көрсету үшін, қоғамға пайдалы іс жасау үшін, олар бір идеяның айналасында жиналуы тиіс. Сондықтан еріктілер өздерінің әлеуметтік жобаларын іске асыра бастады. Жалпы 15 жобалық топ болды, және олардың әрқайсысы орташа есеппен 100-150 еріктіден тұрды. Жалпы айтқанда, еріктілер 16 функционалды бағыт бойынша жұмыс істейді. Мысалға келтірсек, ол бірінші бағыт, ең үлкен бағыт. Мұнда 500-ге жуық, 500-ден астам ерікті жұмыс істейді. Ол адам ағындарын бағыттау, бағдарлау функционалды бағыты. Және келесі бағыт, ол билетирование, яғни билет тексеру бағыты. Еріктілер кіреберістерде билет тексереді. Сонымен қатар қауіпсіздік қызметтеріне көмек көрсететін еріктілер бар, медициналық қызметкерлерге көмек көрсететін еріктілер бар. Серіктестер мен спонсорлар павильонында қызмет көрсететін еріктілер бар. Және бас операциондық орталықта, бірыңғай қатысушыларға қызмет көрсету орталығында, пресс-центр, яғни медиа орталығында, аккредитация орталығында жұмыс істейтін еріктілер бар. Көрмеге қонақтар келген кезде, еріктілер ең алдымен қонақтарды қарсы алатын адамдар болып табылады. Сондықтан олардың жүздері әрқашан жайдары, көңіл-күйлері көтеріңкі болу қажет. Еріктілер Экспоның ғана емес, Қазақстанның да түр-келбеті болып табылады. Өйткені Қазақстанға келген адам, Экспоға келген адам, ол ең алдымен еріктіні көріп, Қазақстанның халқының қандай екенін дәл осы еріктіге қарап қана біледі. Әрине, әр елдің өздерінің бір қыр-сырлары бар. Өздеріне қанаттан. Мысалы, ағылшындар белгілі бір қашықтықта ғана сөйлесу керек, мысалы. Сондай бойынша әр елдің өздерінің сондай әртүрлі ерекшеліктері бар. Біздің еріктілер олардың бәрін үйренген. Бір қызықты жағдай болды. Біздің бір шетел қонағымыз, Экспоға келген қонақ, такси істей алмай қалды. Такси шақырайын деді, бірақ шақырмады, өйткені тіл білмеді. Абырой болғанда, қонағымыздың ұялы телефонында еріктіміздің номері болған екен. Ол хабарласып, ерікті арқылы жүргізушімен тіл табысқан екен. Орташа есеппен Экспоға 30 мыңнан астам адам қатысады, және күніне 500-ге жуық ерікті қызмет көрсетеді. Ай сайын 1500 ерікті ауысып отырады. Жалпы айтқанда 5000-ға жуық Экспо еріктілері бар. Бізде 150-ге жуық шетелдік еріктілер бар, ай сайын 50-ге жуығы келіп тұрады. Спикинг клабтар, яғни тіл білімін арттыру үшін спикинг клабтар өткізіледі. Сонымен қатар әртүрлі Мисс и мистер Экспо сияқты, сондай жастарға арналған байқаулар өткізіледі. Еріктілік мен үшін ол жаңа тәжірибе, өзіңді басқа салаларда сынап көру және өзіне ұнайтын саланы табу. Бұл орайда меніңше жастық шақ ең ыңғайлы шақ, өйткені уақыт көп және дәл осы шақта адамдар өзін таба алады. Еріктілер қоршаған ортаға немқұрайлы қарамай, өркениетке өз үлесін қосып отыруға тырысады. Бұл орайда еріктілік жастарды тәрбиелейтін бірегей құрал. Сондықтан елімізде еріктілер қозғалысын дамытқан абзал деп ойлаймын.